Өміріңіз мәнді, бақытқа толы болу үшін қажет болар үш ереже. Әр адамның өз ережесі бар. Әр қайсымызда болашағымызды болжағымыз келетін сәттер болды. Өлетін күніміз туралы да ойладық қой. Бұл шошитын жайт емес, қалыпты нәрсе. Онда тұрған ештеңе жоқ. Әйтеуір бір күні бұл дүниеден кететініңіз анық. Ал осы дүниеге не үшін келгеніңізді ойлап толғану қажет. Кетер күні сүре алмай қалған сәттерді, істеп үлгермеген сәттерді ойлап өкінбес үшін. Туған күніңіз куәліктегі дата ғана емес. Ол сіз жайлы көп нәрсені айтып бере алады. Нумеролог мамандардың пікірінше, адамның туған күні бұл өмірде білуі керек негізгі ақпараттарды қамтитын кодтың бір түрі. Ол ақпаратты алу үшін туған күніңіздің, айдың және жылдың барлық сандарын қосып, бір таңбалы сан шығарып алуыңыз керек. Мәселен, 1998 жылдың 15 желтоқсаны болсын. Күндегі сандарды бір-біріне қосыңыз. 1 қосу 5 тең 6. Айдың сандары 1 қосу 2 тең 3. Жылдың сандары 1 қосу 9 қосу 9 қосу 8 тең 27. 27 бізде 2 таңбалы сан болып қалды, сондықтан тағы да бір мәрте қосамыз. 2 қосу 7 тең 9. Осылайша сіз 3 цифр шығарып аласыз. Біздің мысалымыз бойынша бұл 6, 3, 9 сандары. Сіз де өз туған күндеріңіздегі сандарды осылай есептеп шығарып, осы 3 сандарға айтылатын пайдалы кеңестерді мұқият тыңдаңыздар. Өмірлік 3 ереже, 3 негізгі ұстаным. Сіз жайлы маңызды 3 ақпарат. Өміріңізді мәңге, бақытқа толтырар 3 құпияны осы жерден біле аласыз. 1. Көшбасшылық. 3 кодтың бірі осы сан болса, сіздің негізгі міндетіңіз көшбасшы болу. Адамдарды ортақ мақсатқа шақыру, жұртты жұмылдыруға, ел, қол бастауға қорықпаңыз. Көпшілік атынан шешім қабылдауда, жауапкершілік арқалауда батыл болғайсыз. Жаратылыстан берілген туа бітті көшбасшылық қабілетіңіз адастырмайды. Бұл басқаларға басымдық көрсетіңіз деген сөз емес. Бас көтеруіне, алға ұмтылуына себепші болыңыз. Мотивация беріңіз. Екі саны. Кешірімді болу және отбасы. Екілік саны кешірімділікті сипаттайды. Психолог, татуластырушы, елші қызметтерін атқарсаңыз, нағыз білікті маман боласыз. Себебі, туа бітті қабілетіңіз елдестіру, адамдарды бір-бірін түсінуге, кешіруге итермелеу. Сонымен қатар, нағыз ата-ана болу миссиясы да басқалардан гөрі сізге көбірек артылған. Перзенттеріңізге өте жақсы ата-ана болып, кемел тұлғалар тәрбиелеп шығару жолында барыңызды салыңыз. Үш саны. Өзін таныту. Үштік шығармашылықпен шында байналысу. Өзін әлемге таныту керектігін көрсетеді. Талантыңызды паш өтеден қысылмаңыз. Өзіңізге ұнайтын нәрсені жасаңыз. Идеяңыз басқаларға бос далбаса болып көрінсе де, өзіңіз сенсеңіз, жүзеге асырыңыз. Сіздің міндетіңіз өзіңізге сену, қабілеттеріңізге опасыздық жасамау және оны әлеммен бөлісу. Ақыр соңында бұдан ғаламға пайдалы дүние туындайды. 4 саны. Жауапкершілік. Төрттіктің жауапкершілік және материалдық әлеммен тығыз байланысы бар. Бұл жерде ақша туралы айтылып тұрған жоқ. Отбасы, жақындарыңыз және өзіңіздің алдыңыздағы жауапкершілікті терең сезіне білу қажет. Жайлы өмір үшін бар жағдайды жасауға тырысыңыз. Қамқорлық көрсетіңіз. Егер үш қосындының біреуінен 4 саны шығар болса, отбасы беріктігінің жолында аянбай еңбек етіп, оның негізгі тірегі болу өмірлік миссияңыз. 5. Ойды шоғырландыру. Бестік қай уақытта да назарыңызды бір мақсатқа шоғырландыру керек. Ойыңызды әр жаққа шаштыратпаңыз дейді. Сізде көп ақпарат пен мақсат бар. Басты мәселе фокусты жоғалтпай ақпаратты басқалармен бөлісу, мақсатқа қарай қадам басу. 6 саны. Неке және тепе-теңдік. 6 бұл берік неке мен үйлесімділік. Сіздің міндетіңіз отбасын құру. Сонымен бірге өзіңізді және жеке қажеттіліктеріңізді де ұмытпау. Жақындарыңызға қамқорлық пен өз өміріңіздің арасындағы тепе-теңдікті ұстап тұрыңыз. 7 саны. Еркіндік және саяхат. 7 еркіндік пен қозғалысты білдіреді. Өзіңізді шектеуші болмаңыз. Саяхаттаңыз. Жаңа нәрселер ашыңыз. Сіздің міндетіңіз өзіңізді шектемеу және әлемге ашық болу. 8. Адалдық пен кішіпейілділік. 8 адалдықтың белгісі.
Сатқындық пен әділетсіздікке назар аударуды тоқтатыңыз. Әлемді сол қалпында қабылдап, оның кемшіліктерін қабылдауды үйреніңіз. 9 саны. Басқаларға көмектесу. 9 сіздің міндетіңіз басқа адамдарға көмектесу екенін айтады. Бұл дәрігерлер мен құтқарушылардың саны. Сіздің миссияңыз басқаларға пайдалы болу және өз эгоңызды тізгіндеп ұстау. Нумерология өмір туралы көп нәрсені айта алатын таңға жайып қалым, бірақ әр адам өз тағдырын өз жасайтын есте сақтаңыз. Кодты білу арқылы өзіңіздің қабілет, басымдық, миссияңызды жақсы түсініп, қателіктерден аулақ бола аласыз. Өзіңіз жайлы көбірек біліп, дамып, өмірден ләззат алыңыз. Өйткені, бұл сіздің болмысыңыздың басты мәні.